Қалай телефонға ChatGPT-ді орнатуға болады? Қазір ең оңай жолын көрсетемін. Бірінші App Store-ды ашамыз. Егер сізде Android телефон болатын болса, Samsung, Xiaomi немесе тағы басқалар, онда Google Play-ді ашасыз. Сол жерде, мына жерде поиск деген жер болады, немесе іздеу, немесе ағылшынша тұратын болса, search деп тұруы мүмкін. Осы жерге ChatGPT деп жазамыз. Міне, ChatGPT деп шығады. Иконкасы міне осындай. Жүктеу дегенді басамыз. Әрі қарай міне дәл осылай жүктеле бастайды. Жүктеліп болғаннан кейін ашамыз. Әрі қарай осылай қолдануды бастауға болады. Continue-ді басамын. Енді сіздің телефоныңыз орысша тұратын болса, бірінші орысша басталуы мүмкін. Мына жерге текстті жазып көрсеңіз болады. Кейбір функцияларын қолдану үшін ChatGPT-ге тіркелуіңіз керек. Міне, осылай мына жерге мысалы жазасыз, сізге осындай сұрағыңызға жауап береді. Егер қазақша жазатын болсаңыз, қазақша шығады, ағылшынша болса, ағылшынша, орысша болса, орысша. Енді тіркелу үшін не істеуге болады? Логин дегенді басамыз. Мына жерде егер сіз iPhone болатын болса, Continue with Apple немесе Apple деген таңдасаңыз болады. Орысшада да осылай жазылып тұрады, қазақшасында да осындай әртүрлі текстпен тұруы мүмкін. Егер сізде Xiaomi, Samsung немесе тағы басқасы болатын болса, Google арқылы кіру сізге жеңіл болуы мүмкін, немесе басқа электронды поштамен өзіңіз былай тіркелсеңіз болады. Электронды пошта жазу арқылы, әлеуметтік басқа Google немесе Apple арқылы кіру ең оңай жолы.